Баланы омырау мен тамақтандыру кезеңі ананың сәбиге жақындай түсетін ең керемет уақыты. Бұл кезең ана мен сәбиге өзара байланысты нығайту, демалу және қуану сезімдерін сыйлауы тиіс. Десе де көп әйел баласы көпшілік орындарда емізуден қысылып, мазастанып жатады. Бүгінгі қонағымыз баланы емін-еркін емізуге арналған алжапқыштар туралы әңгімелейтін болады. Ол төрт баланың анасы Мөлдір Асқарова. Мөлдір ханым, қош келдіңіз. Ананың баланы емізуге арналған алжапқыш. Дұрыс айтып тұрмын ғой? Иә, дұрыс. Бұл қандай алжапқыш сонда? Басқа алжапқыштардан ерекшелігі, айырмашылығы қандай? Өзі шамамен ұқсас келеді алжапқышқа негізі. Мінекей осындай аса қатты қиын дүние емес. Сіз өзіңіз ойлап таптыңыз ба бұны? Бұл менің ойлап тапқан дүнием емес. Бұл негізі батыс елдерінде, Еуропа елдерінде, мынау іргелес жатқан Ресей мемлекетінде кеңінен тараған дүние. Соны былай көріп жүріп, өзімде төрт баланың анасы болғандықтан, төрт баланы өзім емізіп, әлі күнге дейін емізем, төртінші баламды. Сол емізіп жүріп, өзімнің ойыма келген дүние негізі. Яғни сол шетелде жүріп көріп үйрендіңіз бе? Көрген дүнием, иә, сол шетелдіктерден көрген. Жақсы. Мен бірінші рет көріп тұрмын мысалы. Ал бұның ерекшелігі неде? Бұның ерекшелігі міне осындай төрт бұрыш, кәдімгі алжапқыш сияқты матадан. Бұл 100% таза мақтадан жасалған. Себебі бала ол былай таққан кезімізде астында тұрады ғой. Сол себептен балаға жақын тұрғандықтан бұл өте сапалы мақтадан тігілген дүние болу керек. Ол баланы былай мен сізге көрсетейін. Иә, әрине, міне мынандай кішкентай белдемшесі болады. Осы белдемшені мында тағып, әр ана өзінің баласын көтеріп құшағын алған кезде қалай ыңғайлы екенін сезініп, соны тартып, қысқартып, немесе ұзартып отырса болады. Міне мынау біздің баланың мәселен алсақ осылай. Мына жерінде үстіндегісі арқылы баланы қарап отырасыз бақылап. Және мынау байқағанымызша қатты материалды пластмастан. Тігін фурнитурасында бұны кетауыз дейді. Пластмас жіп секілді, сым секілді болады. Сол астында қалады. Себебі мынау бала жағылып қалмау керек қой. Көріп, сонда міне сіз байқасаңыз. Иә, өте ыңғайлы. Иә, соны байқап тұрмын. Балаңызды көресіз, онымен күліп, сіз сөйлесіп отырсаңыз, ол сізді көріп отырады. Сонымен ары қарай тамақтандырсаңыз болады. Әрбір жел дейміз, иә, жел соққан кезде барлығынан бір тіл, көз, назардан барлығынан. Қазақ адамдары өзі кішкене бөтен көздерден, өткен адамдардан сақтанып, кішкентай кезінде көрсетпеуге тырысамыз. Иә, бәрін көңілімізге алып жатамыз. Иә, көңілімізге алып жатамыз. Сол осылай жауып қойсақ ыңғайлы болады өзімізге. Дұрыс. Оның үстіне біз қазақ халқы қашанда бір жабық жүргенді, жинақы жүргенді, соған аса мән берген халықпыз ғой. Кезінде аналарымыз да кимешек киіп отырып емізген ғой баланы. Мынау сіз жаңа бүйтіп киіп көрген кезде мен сол елестеді көзіме. Тіпті жас аналарға арналған кимешектер де болған кезінде. Мына бір соның қазіргі заманауи үлгісі сияқты екен. Және де мінекей бұның матасы да өте адамға сондай сапалы, жағымды, барлық. Яғни сіз өзіңіз тігесіз, иә? Сондай ақ бізді тамашалап отырған жас аналарға да кеңесіміз болсын. Бұның тігілу жолы тәсілі де бір сондай ауыр емес сияқты. Сізден бір мастер-класс болсын, иә? Ол үшін неден бастаймыз, не қажет? Сізден бір кеңес. Мысалға міне мен әртүрлі үлгісін алып келдім маталарым. Әр ана өзіне көңіліне жағымды, жаңағы өзінің стиліне жағымды түсінен бұрын матаның сапасы, иә? Матаның сапасы әрине, иә, ол 100% мақта болуы тиіс. 100% дұрыс. Ең маңыздысы. Және түсі де жағымды болу керек. Түсі өзіне жағымды. Ол әр адамның талғамына байланысты таңдалады, иә? Аналарымыздың талғамына байланысты. Бір осындай алжапқышқа шамамен 1 метр дей мата кетеді. Мен бір дайын. 1 метр мата. Иә, осындай кесілген 1 метр матаны аламыз. Негізі өте қиын да емес. Үйде кез келген ана өзінің машинасы болса тігіп ала алады. Алғашында бірінші мына төрт жағын өтікпен жақсылап бастырып аламыз. Көктеп алу керек төрт жағынан. Төрт жағын көктеп тігіп дайындап алғаннан кейін бағанағыдай мынау екі жағын іліп қоятын
белдемшелерді дайындап алу керек. Иә, сосын тек бекіте саласыз ғой. Иә, сосын ең соңында мынау жоғарғы шетіне мынау пластмассы баған айттым ғой, ұстап тұратын, баланы жаңағы көріп, козерог сияқты болып тұратын, тігін фурнитурасында кез келген дүкеннен алуға болады пластмассымдар. Енді егер бұл болмаған жағдайда ол бүйтіп өзінің қалпын ұстап тұрмайды, яғни ыңғайсыздық туғызады, иә? Қолымен қосымша беріп тұруға. Мынау өте жақсы нәрсе екен. Иә. Сосын соны бекітіп, жаңа ең соңында белдемшені екі шетінен ортасына шамамен, негізі өзі былай алған кезде 90-95 сантиметр болады. Соның екі жағынан 30 сантиметр мына белдемшеге, 30 сантиметр мына белдемшеге, ортасында 30-32 сантиметр жаңағы сымымызды, пластмассадан арналған сымды бекітіп тігіп шығамыз. Сонымен бір сағатта, бір жарым сағатта дайын болатын. Ол қандай оңай, әрі ең бастысы қандай бір қонаққа шыққанда да сыртта өзің еркін жүресің, баланың бір қажет дүние. Тіпті алжапқыштан бұрын кезлері баланы да бүйтіп орай салып бүйтіп өзіңе жақын ұстағанға да, иә, бір адамға, анаға, ана мен балаға өте қажет дүние екен. Бұдан да басқа қандай нәрселер тігесіз? Жалпы тігінмен енді айналысып бастап жүрсіз бе? Тігінмен бұрын кішкентай қызыма бір көйлек, сәукеле сондай тігетін, бірақ ол бір аса осындай үнемі қолыма жіп алып машинкада отырып тігетін жұмыс болмаған. Осы қазір негізі байқасаңыз, жас аналардың көбісі әртүрлі нәрселер тігіп жатады. Иә, қол өнерге кәдімгідей зейін қоя бастады. Иә, осы өз қолымен жаңағыдай қыздарына түрлі тағыншақтар, түрлі брошка дейміз, ленточка, керемет қой, ғажап қой. Адамның осындай сұлулыққа, әдемілікке құштар болу және өз балаңа өз қолыңмен бірдеңе жасап берудің өзі ырымға да жақсы, иә? Иә. Ал бұл жинақ пеленканы, пеленка емес, алжапқышты, сіз айттыңыз, басқаша қалай да қолдануға болады деген. Мысалға көшеде жаңағы коляскаға баламызды салып қойып, қыдырып жүрген кезде оны бетін жауып қоюға да болады. Мынау жаңағы ұстап тұрған пластмассаны, колясканың бұл козерогтары болады ғой, шапочка сақ көтеріп, соған іліп қойсақ бала жабық тұрады, көрінбейді. Иә, енді өзіңіз төрт баланың анасымын дедіңіз. Жалпы бала тәрбиесінде не нәрсеге аса мән бересіз? Не сіз үшін маңызды? Бала тәрбиесінде ең бастысы ол балалардың қалай тамақтануы ең маңызды ол. Бірінші менің ананың сүтін емеу керек дейсіз ғой, ең бірінші дұрыс тамақтануы. Бірінші енді дүние есігін ашқан кезде ол ана сүтін қоректенген дұрыс деп ойлаймын. Себебі ана сүті ол әрине баланың ары қарай күш алып кетуіне де иммунитетінің жоғары болуына, барлығына ықпалы бар. Өзіңіз неше жасқа дейін баланы емізесіз? Төртеуі әртүрлі уақытқа дейін емді. Ең үлкен қызым бір жарым жасына дейін, сосын бір жас, тағы да бір жарым жасқа дейін қызым. Енді қазір мұны ең кіші ұлым, ол сәуір айында екі жасқа келеді, әлі күнге шейін емізем оны. Екі келеді, ой, бәрекелді. Екі жасқа келгенде енді тоқтатамыз. Уызына жарыған бала дейді ғой, қазақтың сондай бір ғанибет теңеуі бар. Сол уызына жарыған баланың ертеңгіні нағыз талантты, жан-жақты, талапты болып өсуіне осы ананың сүтінің де рөлі атқарар, орасан зор екенін білеміз. Енді біз өз тарапымыздан, жалпы бағдарлама атынан өзіңізге алғысымызды білдіреміз. Осындай ана мен баланың өміріне пайдалы нәрсені өз қолыңызбен әдемілеп жасап, халқыңызды, айналаңызды қуанта беріңіз. Рахмет. Барлық жақсылық тілеймін.